Есімім Битекбаева Жанерке Бейсенқызы. ЕМС Қазпочтасында жұмыс істеп жатқаныма 8 жыл болды. ЕМС Қазпочтасында қабылдау және сұрыптау бөлімінде оператор болып жұмыс істеймін. Почталарды қабылдаймын, жан жаққа жіберемін, тұтынушылармен жұмыс жасаймын. Маған бұл ЕМС Қазпочтасының ұнайтындығы: социалдық пакеті ешқашан төмендемеген. Бұл ЕМС Қазпочта ешқашан жұмысы тоқтамайды, айлығымызды уақытымен беріп, сол себептігінен ұнайды. Адамдармен жұмыс жасау өте маңызды деп білемін, сол үшін де жауапкершілік қасиеттері бағаланады. Өзім жұмысым өзіме ұнайды, клиенттермен жұмыс жасаған ұнайды, олардың почталарын уақытымен жеткені көңілімнен шығады. Менің мақсатым бұл жұмыста сапалы қызмет көрсетіп, тұтынушылардың алғысын алсам, сол мен үшін бір алғыс.